Әлі, әлі. Әй, түлкі, ел жұртқа күлкі болдық қой, ешкімді алдай алмай. Бәрі өзінше ақылды болып кеткен бе қайдам? Ей, қошқар. О, тоқта, мен бір жатып ішер жалқауды көрген сияқтымын. Қазір жанына барам. Ей, теке, ысқырма. Ысқырсаң ақшаңнан айырыласың. Одан да мен саған оңай пайда табудың жолын айтайын. Мә, пайда қайда? Каспийде ме? Жоқ, түріңе қарасам, сен нағыз ақша тапқыш сияқтысың. Бекер жатқанша пайда тауып жатсаңшы. Байлыққа бір батсаңшы. Ол қалай сонда? Оп оңай. Сен маған төлем картаңды 10 күнге бере тұрасың. Ал мен саған күніне 10 мың теңге беріп тұрамын. 10 мың? Қалай? Әрине бар. Оны қайтесің? Тұяғыңды қимылдатпай пайда табасың. Мәссаған! Ей, қошқар! Таста жұмысты! Мына борсыққа төлем картамызды берсек, күніне 10 мың берем дейді. Ей, айтшы, борсық! Иә, беремін. Уәдем, уәде. Бррр, сен өзі алаяқ емеспісің, аяғың ала ғой. Жоға, мен баяғыдан бері футбол ойнағанды жақсы көрем. Футболистердің аяғы осындай ала болады ғой. Мә, футбол ойнамағаныңа біраз болған ау шамасы. Семіріп алыпсың торсықтай болып, борсық. Жоқ, мен қаржыны адал еңбекпен табамын. Мен кеттім. Өй, досың нағыз ақымақ екен. Ал сен ондай ақымақ емес шығарсың, иә? Айтпақшы, сенің басқа да таныстарың бар ма? Ей, таныс деген көп қой. Мені қошқар мен текедегі теке десең бәрі таниды. А, бәсе, қай жерден көрдім екен десем сені? Әне, бір танысым. Ей, бұзау, бері кел қане. Мә, не болды, теке көке? Ей, қалқан құлақ, әкеңді қуантқың келе ме? Иә, теке көке. Сен жүгіріп барып, әкеңнің төлем картасын білдірмей бізге әкеліп бересің. 10 күннен соң қайтадан орнына қойып қоясың. Сол үшін мен саған әр күн сайын 5 мың беріп отырамын. Қалай? Мә, 5 мың көп емес пе? Мен оған қанша чупа-чупс алам? Ой, 1040, жоқ, одан да көп аласың. Алақай, ал әкем біліп қойса ше? Ей, білмейді. Білсе, Оның не балам-ау? дейді болды. Сені әтәт та қылмайды. Өйткені жақсы көреді. Жарайды, мен онда барып алып келе қояйын. Ал, текежан, міне 10 мың саған бүгінге. О, рахмет, борсық, міне пайда қайда. Ей, теке, менің төлем картамды қайтар. Әйтпесе. Мә, теке көке, бере салыңыз. Әйтпесе әкем сізді әдәт қылады. Не ғой, бұқа, сәл сабыр ет. Мен қазір. Әлі? Әлі? Әй, борсық. Телефон сөндірулі. Сен терген нөмір жойылған дейді. Енді қайтты ма? Теке, естідің ғой не істейтінімді. Ертең төлем картамды әкелетін бол. Қап мына борсықтай, а. Қайда жүр екен? Қарны торсықтай боп. Охо, міне пайда. Оңай пайда орға жығады. Ал алаяқтық заңмен қатал жазаланады. Көп асқанға бір тосқан борсық. Жаздым, жаңылдым. Кешіріңдер мені, достар. Міне, көрдіңдер ғой. Енді абай болыңдар. Алаяқтарға сенбеу керек. Оңай олжа ұсынса көнбеу керек.